12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Нияз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Қазақ радиосының директоры Серік Абдуалиев. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Енді Қазақ радиосы ұлттың үнжариясы, жаппай халықтың тыңдайтын сүйікті радиосына әлдеқашан айналып кетті. Жақында ғана жаңа басшылықтың біз ауысып келіп жатқанын білеміз. Бұрыннан бастап қойған тірліктер бар, жаңа басшылықпен жаңа өзгерістер келіп жатыр ма? Тыныс-тіршілігінен бастап кетсең радионың. Енді ел дауызға қаратып, тамырынан таратып айтатын болсақ, 1921 жылы сол кездегі қазақ елінің астанасы Орынбордан ең алғашқы бюллетендер ретінде хабар тарата бастаған Қазақ радиосы енді тура 3 жылдан кейін 100-ге толады, ғасырлық тойы болады. Бүгінде өздеріңіз жаңа өзіңіз айтып отырғандай, шынында да Қазақ радиосы ұлтымыздың үн жариясына, үн байрағына айналған радио. Енді кешегі 90-шы жылдардағы тоқыраудың кезінде азды кемді шатқаяқтап барып, қайтадан еңсесін тіктеп, елге керекті, деректі дүниені беріп отырған радиода, радионың Алматыда да филиалы бар. Бүгін кезінде 200-ге жуық маман қызмет ететін ұжым бүгінде елеп-екшеліп, суаға тас қалады деген дейік, кәдімгі елеп-екшеп, қазір 100-дің үстінде кәдімгі жүзіктің көзінен өтетін мамандар қызмет етіп жатыр. Қай кезде де осы радио телевидение бізге бір өркениеттің бір белгісі ретінде келді ғой. Мынау қылым заманнан бері осы қайткенде де радиоға біз қандай бір ақпаратты құлағымыз шалса, радиодан тыңдадым деген бір сөз бар. Қазір енді ақпараттардың ағынының тасқынының көбейгені сонша қай ақпараттың шынайы, қай ақпараттың рас екенін білмейтін бір аңырап қалған кезге жетіп жатырмыз. Жалпы енді осы ақпарат баспасөзде болсын, радиода болсын, ақпараттың шынайылығын қалай анықтаймыз? Сіз саха журналистетінде сіз өзіңіз тәжірибеңізбен бөлісе отырсаңыз. Бүгінгі біздің ақпараттық кеңістікте отандық бақтардың арасында тек радионың өзі енді 20-ға жуық радиостанция бар. Үлкенді, кішілі. Соның ішінде жеке радиолар да бар, иә? Иә, оның ішінде жекеменшік радиолар да бар. Оның ішінде мемлекеттік радиолардың көшін бастап тұрған біздің Қазақ радиосы мен Шалқар әрине. Мынау саннан сапаға көшетін уақыт қазір. Мәселен, биылғы жылдың өзінде Қазақ радиосы жаңа маусымға бірнеше маңызы зор, мазмұны терең дүниелер әкелді. Атап айтсақ, ар сауға деген хабар ашылды. Ар сауға деген, мәселен, адамның басына күн туса, іс түссе, не істейді? Бас сауғалап қашады, жан сауғалап жайлы орын іздейді. Ал ар сауға деген адам енді арымды іздеп жүрмін. Ал ардың алғы шарты алдымен тілден басталмай ма? Адамның ары адамзаттың алдымен өзінің тілі, ділі, діні, әдебиеті мен мәдениеті, тарихы. Міне осы тарихи тамырымыздан ажырап қалмай, ұлттық құндылықтарымызды ұлықтай отырып, ұмытпай оны керісінше дамытатын даңғыл жолға салуымыз керек. Одан көзі ашық, көкірегі ояу, пайымы терең, парасаты биік тыңдарман міне осы дүниеден тәлім алу керек. Міне сондықтан осындай хабарларды көбейтсек дедік. Арсауға мінекей осы тақырыптардың бәрін қамтиды. Ал қазақ қызы деген тағы бір тамаша хабарымыз қазірдің өзінде өзінің тыңдармандарын, өзінің мыңдаған, миллиондаған аудиториясын аузына қаратып отыр. Оның өзі мысалы қазіргі жаһанданып жатқан үрдісте, үдерістің кезінде қазақ қызы қандай болу керек? Біз әдетте қазіргі көшеде жаңағы кердең басып жүрген кербез қыз ба? Әлде жоқ, мына ата дәстүрімізді, салт санамызды және өзіміздің жаңағы имандылығымызды осы тал бойына тарыдай кезінен сіңірген қазақтың қызы деген қалыпты жоймай қалуымыз керек қой. Мінекей салтты жоймау, қалыпты жоймаудан, қалыпты жоймау осы салтты сақтаудан басталады мәселен. Осындай кешегі ата апалардың, әжелердің әдемі әдебін көріп өскен қазақтың қызы тиісінше әрине қазақтың ұлы да мінекей осы хабарымыз теңіздің тамшысындай немесе бір тарыдай кішкене тағылымалар дүние берсе онда біздің мақсатымызға жеткеніміз. Одан кейін мына әлеуметтік жобаларымыз бар. Мәселен, заңгер кеңесі. Қаншама адам, мұха өзіңіз білесіз, біздің заңдық
саяси сауаттылықты былай қойғанда, құқықтық, заңдық сауаттылығы, сауаттылығымыз әлі де кем, оның несін ұяламыз, мойындау керек. Мәселен, көшеде көлденең деп жүргеніңде, бір тәртіп сақшысы келіп ұстап алса, немесе қалтаңызды қараймын десе, оның сен мен қалтамды қарау үшін, қандай негізде қарап отырсың? Қорқа береміз. Кәдімгі көзіміз күлімдеп тұрғанмен, тіземіз дірілдеп қорқа береміз. Жүріңіз біздің полиция қосынына десе, мен не үшін апарасыз? Қалтамды қарайтын болсаңыз, қасыңызда ең кемі куәгердің тұруы керек сияқты. Кейбір заңдық құқықтарымызды білмейміз. Соны біз ақшасын төлеп, адвокатқа немесе заңгерге барып, осы керекті ақпаратымызды аламыз. Ал бізде заңгер кеңесі деген тегін 40 минуттық хабарымыз бар. Қатметтің ішінде халық өзіне керекті заңдық сауатын алады. Соны қаншама есікті тоздырып, табанынан таусылып, табалдырық аңдып жүрген талай адам әуре болмайық біздің хабарымыздан алады. Одан кейін мың алғыс деген қайырымдылық, қазақ айтады қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көрерсің дейді. Міне, он мысалы шариғатта да айтады ғой, он жақсыдан бір қайырымды адам шығады дейді. Сол сияқты, сондай қайырымды адамдар мына қамқорлыққа мұқтаж, көмекке зәру адамдарға көмек береді. Мысалы, мың алғыс деген хабарымыз, ол кезінде жан жылуы болып шыққан. Міне осындай жақсы-жақсы хабарларымыз бәрекелді. Тыңдарманның көкейіндегі көп сауалдарға жауап береді ау. Бәрекелді, жаңа өзіңіз айтқандай, жаңа заманға бейімделу, жаңа технологияны игеру, жалпы енді қазір жыл сайын, күн сайын бір ақпаратта барлығы жан-жақты бұқаралық ақпарат құралдары болсын, мына өмірдің қай бір тұстары болсын жаңару үстінде ғой. Осы сәтте енді заңды туындайтын сұрақ, мынау бүгін бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде ақпараттық сауаттылық деген бір мәселе бар. Қазіргі өзіңіздің қатарлы әріптестеріңіздің ақпараттық сауаттылығы туралы. Бүгінде ақпарат құралдары көп, бұқаралық ақпарат құралдары отандық. Оның ішінде жаңа сіз айтқандай ақпарат шынайы жаңа болуы тиіс қой. Біз өзі ақпарат көздері көп дедік, бірақ соның қайсысына сенеміз, оның қайсысынан керекті деректі алуымыз керек деп. Бірақ басты қатаң қағида болу керек. Ақпарат шыншыл, шынайы, объективті болу керек. Ал олардың қайсысына сенеміз дейміз ғой, мәселен, ақпаратты дерек пен дәйекті әбден еліп, екшеп, кәдімгі іріктеп, сұрыптап, зерттеп, зерделеп барып эфирге беруіміз керек. Ал қазір бізде әлеуметтік желі дегеніңіз желде есіп тұрған заманда қазір оперативті ақпарат көздері көп. Мәселен, электронды ақпарат құралдары, телевизия мен радио бәсекеге түскен, оларды он орап аламын деп әлеуметтік желілер мен сайттар білетін. Саны көп сайттар. Олардағы саны бұқаралық ақпарат құралдарын салыстырмалы түрде мониторинг жасалады ғой. Салыстырмалы түрде қарағанда қайсысына жоғары және қайсысына басымдық сұраныс? Қай қайсысын болмасын, бүгінде халық қараңғы емес, көзі ашық. Сондықтан көп болғаныменен адам соның ішінде бұқаралық ақпарат құралдарының ішінде қайсысының объективті ақпарат беретінін адам өзі айыра біледі. Шындықты. Ақ пен қараны айыра білетін сияқты. Енді көпке топырақ шашудан аулақпын. Әрине біреу басқа арналарды немесе бұқаралық ақпарат құралдарын мансықтау мүлде әсте ойымда жоқ. Мен көбіне көп өзім мемлекеттік телеарналарда істедім. Ә дегенде әуелде Қазақстан ұлттық арнасының алтын ұясынан түлеп ұштық. Онда 12 жыл жұмыс істеппін. Хабар агенттігінде 13 жыл тілші болдым. Жаңалықтар қызметін басқардым. Продюсер болдым, жауапты редактор болдым. Өзіңіз айтып отырғандай, осы шығарушы редактор болдым да. Шығарушы редактордан менің көп нәрсеге көзім ашылды. Осы хабар 24 деген тәулігіне 24 сағат бойы ұдайы үзбей ақпарат тарататын еліміздегі ең басты арнаның бірі. Бір сөткеде тәулігіне 38 мәрте тікелей эфирде жаңалық тарататын. Айтайын дегенім түсінікті болу үшін жаңа сауалдың аясында. 38 мәрте тікелей эфирде не бере бересіз деп ойлайсыз ғой? Біз оның бәрін әбден елеп екшеп, шын, дәйекті, деректі, керекті ақпаратты беріп отырдық та. Сондықтан мен көбіне көп мемлекеттік теле радио арналарға және мемлекеттік мерзімді басылымдарды көбірек оқимын. Ол бұл деген сөз басқа меншік формасы жеке сайттарға, әлеуметтік желілерге менсінбейді деген сөз емес. Олардың ішінде де шынын айтқанда едел жедел керекті деректі ақпаратты беретіндер баршылық. Бірақ жақсы адам жақсы ақпарат іздеу керек та. Қарасаңыз, сауатты адамдар мына сауатты жазатын сайттарды оқиды. Білімді адамдар биік мінберден берілетін шынайы ақпараттарды беретін телеарналарды көреді. Мәселен, бір алақандай ғана ауылды, өзі таудың бөктеріндегі алақандай ауыл. Ол жаңағы қысы, алтай қысы ұзақ. Мәселен, сол ауылда тынбай қар жауатын болса,
Ой айналайын, бір Алланың қолында ғой, қар жауатын болса, сол жердегі саусақпен санарлық үйлерді қар басып қалады. Сол жерден біреу суретке түсіріп, бай балам салды. Осы ауылды түгелдей қар басып қалды десе болды. Оны жарысы бірінен кейін бірі іліп алып, мына ауыл қардың астында қалды деп бай балам сап жатады. Бірақ ол сол жылда жауатын қар. Ол кәдімгі өзі тұрып, қарын күреп, шатырын қардан аршып жататын болса, оны бай балам салатын нәрсе жоқ. Кейін баяғана самаурды су алса, Самарқанды су алды қылатын сияқты. Міне осындай нәрселер көп. Мәселен, шатыры ұшып кетті дейді. Мысалы, Жамбыл облысы Жаңатас қаласында дейді, бәленбай мектеп пен аурухананың шатырын ұшырып кетті. Айналайын, ол осыдан 30 жыл бұрын салынған ауылдың үйлері ғой, кіріп жаңағы шипірі күйреп тұрған, қабырғасы қаусап тұрған үйдің шатырын жел ұшырмағанда мен ұшырамын ба енді? Осындай нәрсені алады да, кәдімгі алаулатып, жалаулатып, жарысып жазып жібереді. Осыған құмар жұрттың бәрі. Ойбай қирап атыр екен, бүлініп атыр. Қазір енді ақпарат кеңістігінде ашық алаңда әр адам өзінің ойын айта алатын деңгейге жеттік қой. Бұрын бұны тек баспасөз құралдарының ғана қолынан келетін еді. Енді бұл жалпы енді бұқаралық ақпарат құралдарының бір міндеті халықты тәрбиелеу ғой жалпы. Ал мынау әлеуметтік желілер арқылы жеке әрбір адам өзінше өзін журналист сезінеді, өзін тікелей эфирде ұстайды, өзі режиссер, өзі түсіреді, өзі мысалы айналып келген кезде осы сәлде болса мына бұқаралық ақпарат құралдарының қызметіне кері нұқсан келтіріп және солардың бір әсер еткендей болды. Енді біз бәрібір халық тәрбиелеуді тоқтатпаймыз. Осы әрбір жаңағы айтқан біздің тырнақшаның ішінде жеке журналистерді қалай тәрбиелейміз енді? Эфирге елеп екшеп дүние беруде оның басында отырған басшылардың бас істейтін болу керек та негізі. Бір бірімен жарысып жазып, сенсация жазу немесе атан жарыс жасап, оперативтілік көрсетем деп, басқадан бұрын берем деп рейтинг үшін жанталасудың меніңше жөні. Бұл рейтинг қай жерде шықты? Рейтинг деген өзі бұл қазақша айтқанда атан жарыс қой, қып-қызыл. Бұл атан жарыс деген ол бақталастық деп түсінемін мен өзі атан жарысты. Ал негізі бізге атан жарыс бақталастық емес, шынайы бәсеке керек мұқа. Шынында, ол қалай қалыптасады шынайы? Мәселен, иә, мәселен бір тақырыпты, мәселен, мынау отан сүю дейік. Отан сүюді сіз айтасыз, отанды сүю иманнан дейсіз. Мен айтам, отанды сүю адамның өзінің ата тамырынан, қазақы қанынан деймін. Көрдіңіз ба? Қай тұрғыдан қарасақ та сіз бен біз тағылым алатын бір талап талғам тұрғысынан қараймыз да. Сондықтан айналып келгенде бәріміздің илегеніміз бір терінің пұшпағы. Бәріміз жарыса жазып, едел-жедел ақпарат жеткізгіміз келеді. Сондықтан бізге келіп жатқан, сізге түсіп жатқан ақпараттарды елеп екшеп, біріншіден объективті, шынайы, екіншіден елге пайдасы бар дүниені беруіміз керек. Мәселен, мынау асқазанымыз. Ана ашқарын жұбанама майлас жемейді. Өз күніне үш мезгіл тамақ ішпесең, мынау қарабасын қалқайып қалай жүресің. Бірақ сол асқазандың қамын ойлайды екенбіз деп, ананы мынаны ауызға тыға беретін болсақ, асқазанымызды бұзып тынамыз. Сол сияқты да адамның санасына керекті, керексіз дүниелер тоғыта берудің керегі жоқ. Біз сонымен адамның санасын улаймыз, жауламаймыз. Біз адамның санасын улайтын емес, адамның жанын жаулайтын және тағылым тәрбиесі бар дүниені беруіміз керек. Мәселен, мұқада өзіңіз қараңыз. Жамбыл облысында Таразда бір таксисте бір әйел шаранасы жаңа ғана жарық дүниеге келген шаранасын таксиден далаға лақтырып тастап кетті деді. Оны сүйінші сұрағандай қып бәріміз жалаулатып жазды бәрі. Оны тіпті кейбір отандық телеарналардың, мемлекет телеарналарына бердік. Оны ести сала, мәселен, арада екі апта өтер өтпесте, мәселен деп айтайын, мысалыға Павлодар облысында тағы біреу лақтырып кетті. Солтүстік Қазақстанда біреу әжетханаға баласын тастап кетті деп. Көрдіңіз ба? Жаза берді. Біз ол сүйінші сұрайтын нәрсе емес қой, Құдайы ол азап ойынды қазақ қылатын, жағаңды ұстататын жағдай, қазақтың қанына жат, сүйегіне таңба болатын дүниені біз жалаулатып жаздық. Ол қазір қалыпты дүниеге айналып кетті, анау да лақтырып кетті деп елемей кәдімгі жай барақат қабылдайтын жағдайға жеттік қазір. Ондай емес, біз мүмкін болса жақсы дүниелерді жазайық. Қазақ айтады, енді танып келе жатсаң, оңың менен солыңды, жақсыларға созып жүрген қолыңды, жақсы ғана оңғарады жолыңды дейді. Егер біз жақсы дүниелерді жарысып берейікші осы эксперимент ретінде, адам жақсы нәрсеге ұмтылады ғой. Позитив. Ал, иә, позитивті. Ал жаман нәрсені бір-біріміз жағамызға жармасып, жарысып бере беретін болсақ, адам жаман нәрсеге қарай еліктейді. Мысалы, тал шыбықты да қалай ексең, сол көшетің солай көктеп шығады. Сондықтан қисық қыңыр әңгімені берсек, ол да қисық қыңыр береді, өсет, болып өсет. Әне және оның жемісі аз болады. Бәрекелді. Осы радиода жұмыс істейтін бауырларымыз бар, жігіттер бар. Кейде бір телеарнада істеп жүргендер сияқты емес, бір бойын тік ұстап,
жүрү міндетті емес деген бір өздерінің ішкі бір ұстанымдары бар ғой енді. Бұл жерде халық көрініп жатқан жоқ деп. Енді мынау ресейдегідей, шетелдегідей Қазақ радиосының жаңалықтарында да қазір экран арқылы, тікелей эфирлер арқылы халыққа жетудің бір жолдары қарастырылып, жолға түсіп жатқан сияқты. Қазіргі ахуал қалай болып жатыр? Қоғамда өмір сүре отырып, қоғамнан тыс қалуға болмайды деген қағиданы біз көбірек естіп өскен ұрпақпыз ғой. Шынында да бүгінгі замана көшінен қалуға болмайды. Егер адам тоқтап қалсаң, тоқырау сол тоқтаған жеріңнен басталады. Радиода бүгінгі жаһандану үрдісінде осы үзеңгі қағыстырып, өзінің қаншама бәсекелестерімен қазір бірде қатар, бірде бір мойыны озып келе жатыр. Айтайын дегенім, бізде визуализация деген жаңа бір қадам жасалып жатыр. Ол радионы тек қана тыңдамайсыз, радионы көресіз. Радионы көру деген бір қызық көрініс қой. Қызық әрине, құлаққа да бір таңсық естіледі. Осы уақытқа дейін түрін көрмеген адамдардың жарқыда қалған, иә? Мына жақында ғана біздің жанашырымыз, қашанда жаңалығымызға жатырқамай, керісінше қолдап, қуаттап қарайтын Қазақстан ұлттық телеарнасы радио көрем десеңіз деген жаңалықтарынан ақпарат берді. Шынында да бізде екеуміз осы тап осылай қазір таспаға басып жатыр ғой. Таспаға басқан дүние тарихта қалады мұха. Сол сияқты радиода да, студияда өтетін ток-шоулар, студияда өтетін бетпе-бет немесе жекпе-жек хабарлар сол мезетте алдағы уақытта көгілдір экраннан көретін деңгейге жетеміз. Мәселен, бізде Отау ТВ деген отандық жаңа жетістігіміз бар ғой. Сол Отау ТВ-де енді қазір жоқпыз. Алдағы уақытта осыған енсек деп отырмыз, осыған келсек деп отырмыз, және радионы тек әуе толқыны емес, көгілдір экранмен берсек деп отырмыз. Сол кезде мәселен Қазақстан, Хабар, Хабар 24, Қазақ ТВ десе, оның астында Қазақ радиосы дейді. Ай, мына радио қайдан жүр деп қайран қалып, жұрт қызығып болса да қосуы мүмкін. Сол кезде екеуміз егер радионың студиясында отырған болсақ, сол мезетте онлайн жүйесі арқылы бізді миллиондаған аудитория бізді тыңдаумен қатар көре де алатын болады. Осындай жаңа қадамдар жасап жатырмыз. Одан кейін Қазақ радиоларының қазір өзінің дербес сайты бар. Ол qazradio.fm деп аталады. Біз осыда әрбір өзіміздің жаңалықтар қызметі деген жаңалықтар қызметін жасақтағанбыз. Сода біздің жаңалықтарымызды біз өзіміздің сайтымызда едел-жедел беріп отырамыз. Бір мезетте көрдіңіз бе? Әуе толқынымен қатар бізде жаңалықтарымыз өзіміздің сайтымызда жарық көріп жатады. Тек қана онымен шектеліп қалмай, бүгінгі күннің ең бір өткір, өзекті мәселелерін сайтымызда жазып отырамыз. Алдағы уақытта біз осы жаңа сіз айтқандай теледидар сияқты визуализация жүйесіне көшіп, радионы тек көретін деңгейге де жеткізу ойымызда бар. Қызметкерлердің кәсібилігіне қаншалықты мән бересіздер? Қалай екшеленіп, қандай сынақтар арқылы сіздерге қабылданады? Менің өзімнің ұстанатын қағидам бар. Кадр оңбайды, қадір болмайды. Кадр қадірлі болу үшін ол білікті, білімді, сауатты болу керек та. Ол жай ғана осы екеуара әңгімеде кезекші кәдімгі әбден жаттанды, жауыр болған сұрақты қойып отырмай, мына өзіңіз сияқты төтеннен, тосыннан бір тың сұрақтар қойып отырған болса, ол анау әрбір хабардың бағын ашады. Хабардың бағын ашатын ол спикер ғой. Сіз оған кәдімгі ұрымталдан кеп, неше түрлі кәдімгі шымшып, біреу жаңағы сын көзімен, біреу шын көзімен қарайды ғой бізге, сізге де бізге де. Сондай ол сауатты болатын болса, келетін адамың да шын мен пайымы терең, парасаты биік адам болатын болса, сол адамның деңгейіндей болуың керек. Егер сен оның өресінен төмен болатын болсаң, онда анау сенің жүргізіп отырған хабарыңның да көсегесі көгермейді, баға ашылмайды. Ал хабарың жақсы, сапалы, мазмұнды, маңызды болатын болса, одан тыңдарман да, көрермен де көп деген дүниеге қанығады, керекті дерегін алады да. Мұхтар Әуезовтің ел болам десең, бесігіңді түзе деген сөз қазіргі мына осы заманға ыңғайланып, ел болам десең, экраныңды түзе деген сөзбен ауысып жатыр. Әркім арқалай түсінеді, сіз қалай түсінесіз? Шынында да біз бүгінде өз арамда мен былай деп айтып жүрем. Ел боламын десең, эфиріңді түзе дейміз. Сонда ол телеге де, радиоға да бәріне ортақ болады. Эфирге болсын, болмасын, толсын, толмасын, жаңа елден бұрын жарысып, жазып, жақсы жаманның бәрін тықпалай беретін болсақ, біз одан ұтпаймыз. Неге біз мысалы әкім болып, прокурор, сот болам деп армандайтын бала көп? Елді билесем, атқа мінсем, таққа қонсам деп армандайтын бала көп. Ал неге он саусағынан өнер саулаған ұста, зергер, немесе токар, инженер, техник болам деп, мына IT технология деген дамып келе жатыр, осындай болам? Неге ғылым, ғалым болам, ғылым қуам, ілім білімді зерттеймін деп неге соған талпынбаймыз? Біз тек тезірек танылатын дүниелерге құмар болып кеттік. Бәрекелді. Бұл да болса осы ақпараттың беріліп жатқан, қазір көрсетіліп жатқан әсері, тікелей әсері болса керек, иә? Алдағы уақытта біз осы экранымызды түзеп, сол балаларды
нағыз еліктейтін, нағыз ел болатын мамандықтары қарай баулайтымыз деген сенімдеміз. Бізбен келіп арнайы ойыңызды, тәжірибеңізді бөліскеніңіз үлкен алғыс айтамыз. Сіздерге шығармашылық табыстар тілейміз. Бүгін біздің бағдарламамыз осы жерден тамам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.